әйел адамның табысынан ері қаншалықты хақысы бар? Ер мен әйелдің табысын мен қайта-қайта көп айтамын, бауырлар, ер азаматтар, мынандай нәрсе бар. Жанұяны алып атқан кезде, жанұялы болып атқан кезіңізде біліңіз, мойныңызға толмайтын алақоржын келді. Ол ешқашан толмайды, оны толтырам деп әуре де болмаңыз. Сондықтан асықпай, шамаңыз жеткенше өзіңіздің шамаңызбенен беліңізді үзіп алмай, алға өте ұзақ өмірді берсін деп қойып қимылдай бересіз. Әйеліңіздің, ер азаматқа әйелінің киім кешегі, шай тамағы, дәрі дәрмегі, бала қыздарының, ұл қыздарының өзінің киім кешегі, шай тамағы, дәрі дәрмегі еркектің мойнында парыз. Еркектің мойнында парыз. Осыны білу керек. Кейбір ер азаматтар өзінің әйелі үйінде жүр жатса, сендер түк істемейсіндер, мен тауып атырым деген міндеті дұрыс емес. Ол дұрыс емес міндет. Әр адам өзінің міндетін жасау керек. Мысал айтайық, пышақ кесет. Әй, мен кесіп атырым деп міндет қыла алмайды ғой ол. Ол пышақ кеспесе, пышақ кеспейтін болса, не істейсіз оны? Айтыңызшы. Ол мусор болады ол. Еркек мал таппаса, кеспейтін пышақ болады ол. Еркек бағу керек. Еркек жанұясын сүйреу керек. Ол сол еркек. Жанұяны сүйрейтін, жанұяға жауабымды берем деп жауапкершілікті сезетін. Сондықтан жігіттер айтатыным, атқа мінгеспе дейді. Мінгескен соң артым ауырды деме дейді. Мінгеспей тұрып ойланыңыз. А мініп алдыңыз ба? Енді ондай жылауға болмайды. Сүйреу керек. Сол үшін еркектің тапқанын еркек мен таптым деп міндет қылмасын. Бұл өзінің тапқаны Құдай еркектің қимылдаса болды, береді. Уайымдамаңыз. Неге екенін айтайын ба? Өйткені сіз бұл жерде тек өзіңіздің несібеңізді іздеп шыққан жоқсыз. Әйеліңіз, бала шағаңыз, соның бәрінің ырысқы сіздің қолыңыздан келеді. Сол үшін сіз сәл қимылдасаңыз болды, бір адамның емес, бірнеше адамның несібесін тауып келетініңіз содан. Сол үшін сіз сәл қимылдап әрекет істеңіз, берекет Құдайдан. Сол үшін мен баяғыда да естеріңізде міне бай туралы айтқан сөзім бар. Әр әулетте өзінің байы бар. Неге бай болады дегенде, Құдай біріншіден өзі бай болуын қалады, бірақ екіншіде хикметі бар оның. Ол хикметі сол бір әулетте бір бай қылатыны анал адамдардың рызық несібесін осы бай арқылы төгіп береді. Туысқандықты жақсартсын, адамның күні адаммен дегенді білсін деп, және анау адамға сауап болсын бергені. Мынау адам алып атқанда да жақын тұтсын, бір-бірімен жақындайды деп Алла Тағала хикмет қылып басқаның рызқын біреуге беріп қояды қол арқылы. Сол үшін мысал имам Абу Ханифа рахматуллаһи алейх малын садақасына, бірінші зекетін беріп болғасын садақа береді екен. Садақа беріп жатқанда айтады екен, мынау сенің бір жылдық тамағың дейді екен бір шәкіртіне. Бір жылдық тамағын береді екен. Сөйтеді екен де айтады екен, бұны мен берді, маған қарызбын деп басымды ауыртпа дейді екен. Құдай бұл сенің жейтін тамағыңды мен арқылы беріп атыр әшейін дейді екен. Риза болсаң Аллаға риза бол. Көрдіңіз бе? Яғни менің атымды араластырып ортаға Алладан сұрай бер дейді екен. Болды. Мына мен өзімнің міндетін атқардым, алатынымды алам өзім. Менде шаруам болмасын дейді. Яғни сол үшін байға мал беретіні содан. Сол үшін бай адам жан жағына шашып жеу керек. Ағайын туысына араласып жеу керек. Сонда ол бай бола береді, одан сайын бай болады. Өйткені соның бәрін ол шашқан сайын Құдай оған беріп жатсың ғой, тағы да бер деп береді оған. Ал ол қанатына тыға берсе, дозағыңа бірге алып кет деп береді. Тық ары қарай деп. Сол үшін періштелер таңертең тұрғанда айтатыны содан, таңертең тұрғанда айтады, ей Аллахым, инфақ қылушы, яғни садақа берушінің малына мал қосып бер дейді. Тарайған адамға таршылық бер дейді. Сөйтіп күніге таңертең періште айқайлайды дейді.
Сол үшін таршылық қымаңыз. Ал әйелдің малына келетін болсақ, бауырлар, әйел кісі өзінің жан ұясымен келісіммен болады. Егер менің тапқан малым осы жан ұяма ризамын деп берсе, болады. Болады. Мен бермеймін десе, ол да болады. Түсінікті ма? Сол үшін Құдайдан сұраңыз, е Аллахым, әйелімнің тапқанынан тамақ жемейінші деп сұраңызшы. Одан көр. Еркек болсаңыз сұрайсыз. Е Аллахым, мен табайын, әйелімнің тапқанына қаратып қалмашы деп.